Таңғаларлық оқиға. Шымкент Нұрсұлтан бағытындағы пойызға мінген 41 жастағы жолаушы 2 миллион теңгеге жуық ақшасын вагонда ұмытып кетіпті. Ерболат Әмірханов Қарағандыдағы станциядан шығып, пойыз жүріп кеткен кезде ғана миллиондары салынған қара сөмке есіне түседі. Жолаушы вокзалға қайтадан жеткенше өз түскен пойызы кетіп қалған. Ерболат бірден 102 нөміріне хабарласып жағдайды баяндайды. Өтініш түскен бойда теміржол вокзалының сақшылары пойыздың жолсеріктерімен байланысқа шығыпты. Пойыз Нұрлы жол станциясына жеткен кезде вагон қызметкерлері полицейлерге 2 миллион теңгеге жуық ақшаны қайтарып берген. Қарағанды қаласынан пойыздан түстік. Сол кезде өзіммен бірге болған мына қара сөмке ішіндегі ақшасы мен осы сөмкені ұмыт қалдырғанбыз вагонда.